қылышын сүйретіп қыста келіп қалды. Осы уақытта қала көшелерінің тазалығын жеті серіктестік қамтамасыз ететін болады. Қазіргі таңда тиісті жанар жағармай қоры алынып, кәсіпорындар инертті материалдармен жарақталды. Бүгін коммуналдық мекемелердің маңызды науқанға даярлығымен облыс әкімі Ерік Султанов танысты. Әріптесі Мағжан Ахмадина жалғасын. Қыс қыр астында, сондықтан оған дайындықты ерте бастап кеткен қаламыздың коммуналдық кәсіпорындары бүгін өз даярлығын өңір жетекшісі Ерік Султановқа көрсетті. Мағжан Жұмабаев көшесі бойында қаз қатар тізілген мына техникалардың арасында автогрейдер, қар тегіштерді көруге болады. Биыл облыс орталығындағы жолдарды қалыпты жағдайда ұстауға жеті кәсіпорын атсалыспақ. Олардың қатарында жаңадан қосылған Строй Агросевер жауапкершілігі шектеулі серіктестігі де бар. 2005 жылдан бері жолдарды жөндеу жұмыстарымен айналысқан серіктестік биыл көшелерді қардан арылту шықпақ. Кәсіпорынның қарамағында 20 техника және 40 еңбеккер бар. Шаруаға енді кіріскелі отырған мекемеге аймақ жетекшісі бір ай көлемінде дайын болу керектігін ескертті. Бұл сіздер үшін алғашқы маңызды маусым. Сондықтан қолда бар техникаларды жөндеп қалыпқа келтіру керек. Қалың қарға төтеп беру үшін бір ай көлемінде дайын болу шарт. Қала тазалығын қамтамасыз ету оңай емес. Сондықтан әлі біраз үйрену қажет. Ал бұл іспен бірнеше жылдан бері айналысып, қарды тазалауда бас мердігер компания танған Су 808 жауапкершілігі шектеулі серіктестігі алдағы жұмысқа 100% дайын отыр. На предприятии кәсіпорында 30 техника бар, жұмыс қолы да жеткілікті. Жалпы қысқы уақытта әр кәсіпорынға тиесілі өзінің участоктары бар. Қала бірнеше секторларға бөлінген. Біз шаһардың 26 көшесін ағылпадан аршимыз. Күндізгі уақытта жол қозғалысына кедергі келтірмеу үшін негізгі жұмыстарды әрине түнде атқаруға тырысамыз. 2015 жылы Петропавлдың көшелерін қысқы уақытта қалыпты жағдайда ұстауға 351 миллион теңгеден астам қаржы бөлінген. Бүгіндері ол толығымен игерілді. Жалпы қыс мезгілінде қаланың 230-ға жоқ көшесінде тазалық орнату үшін күн сайын 130 техника мен 300 адам жұмыс істемек. Қазіргі таңда коммуналдық саладағы техникалардың барлығы әзір, жанар жағармайлары бар, инертті материалдары толығымен қамтылған. Қала көшелерінде бізде жеті кәсіпорын қыс мезгілінде жұмыс істейді. Осы жеті кәсіпорынға қала көшелері жеті маршрутқа бөлінген. Биыл коммуналдық кәсіпорындар қысқы уақытта тазалық жұмыстарын жүргізу үшін қосымша 21-лік техника алыпты. Мамандар машина мен жұмыс күші шаһарды қалыпты жағдайда ұстауға жеткілікті болады деп отыр. Қысқа даярлықты бақылаған облыс әкімі Ерік Султанов тиісті ведомство және мекеме басшыларына теріскейде қардың көп түсетіндігін қаперде ұстап, техникалардың әзірлігін үнемі тексеріп отыруды жүктеді. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна.